Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жыл басынан 20-ға жуық бизнес өкілінің мүдделерін қорғап, шенділердің қыспағынан аман алып қалған. Нәтижесінде 8 лауазымды шенді кәсіп иесінің қызметіне заңсыз араласқан үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Мәселен, кәсіпкерден ақша талап еткен үшін Абай ауданы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының басшысының орынбасары сотталған. Бәсекелестікті қорғау және дамыту комитетінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің де бөлім басшысы айыппұл төлеуге сотталды. Ол кәсіпкерлік субъектісін әкімшілік жауапкершілікке тартпау сылтауымен 500 мың теңге көлемінде пара алған екен. Сондай-ақ қазіргі таңда кәсіпкерді жауапкершілікке тартпаған үшін 200 мың теңге көлемінде заңсыз сыйақы алды деген күдікпен экономикалық тергеу департаментінің аға жедел уәкіліне қатысты қылмыстық іс сотта қаралып жатыр. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға, парасаттылық пен ашықтық қағидаттарын енгізуге, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтауға және жоюға байланысты кешенді алдын алу жұмысына баса назар аударылған. Аталған бағытта азаматтық қоғам институттарымен тығыз жұмыс жасаудың маңызы зор. Жүзеге асырылып отырған Шымкент адалдық алаңы, арнайы мониторинг топ және ақпараттық ағартушылық штаб жобалары осы дертпен күресте өз нәтижелерін беруде. Тек ағымдағы жылы ғана жұртшылықпен бірлесіп, мыңнан астам профилактикалық іс-шаралар өткізіліп, барлық әлеуметтік маңызы бар салалар қамтылды. Сонымен қатар, биыл 5 қала тұрғыны жемқорлық фактісі туралы хабарлаған үшін 1 миллион теңгеге жуық сыйақы алған. Мұндай көтермелеу кінәлі адамға сот қаулысы немесе айыптау үкімі шығып күшіне енгеннен кейін беріледі. Бұдан бөлек департамент өкілдері жемқорлықпен күреске атсалысқысы келетіндерді өз қатарына қабылдауға дайын екендерін мәлім етуде. Шымкенттіктерге айтқым келеді, халықтың алдына шығып осы тақырыпта мен де айтарым бар, халықты жақсы жолға салсам, өз ойымменен бөлсем десеңіздер, барлық уақытта біздің штабқа келіп, мүше болуға мүмкіндіктеріңіз бар. Сіздерді мына қоғамды өзгертуге арналған жұмыстарды бірлесе атқаруға мен осы сәтті пайдалану тағы да шақырам. Еске салайық, жемқорлыққа қарсы қызмет 14-24 бірыңғай кол орталығын іске қосқан. Оған ақша бопсалау, жымқыру, өкілеттігін асыра пайдалану сияқты лауазымды адам тарапынан қыспаққа тап болған кез келген азаматтың хабарласуына болады. Ботагөз Әбжәлел, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.